Елімізде атышулы вирусты жұқтырған үшінші адамның да анықталғаны белгілі болды. Алдағы шығарылымда анықтап айтамыз. Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша құрылған шұғыл әрекет ету штабының отырысы өтті. Облыстық басқармалар мен департамент басшылары селекторлық режимде барлық аудан әкімдері қатысқан жиында өңірде коронавирус жұқпасының алдын алу шаралары пысықталды. Жиында сөз алған шұғыл әрекет ету штабының мүшелері алаңдауға еш негіз жоқ екенін мәлімдеді. Өңірдегі жағдай қалыпты, жұқпалы дерт дерегі тіркелген жоқ. Облыс әкімі Ғали Есқалиев тиісті сала басшылары мен аудан әкімдеріне жұртшылық арасында жұқпалы дерттің алдын алу бағытында түсіндіру жұмыстарын жүйелі жүргізуді тапсырды. Штаб мүшелері облыс тұрғындарын денсаулығына жауапкершілікпен қарап, сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырады. Халық көп шоғырланатын қоғамдық орындарға жиі бармауға, той-томалақтардан уақытша бас тартуға, сондай-ақ коронавирус тіркелген елдерге саяхатқа шықпауға кеңес береді. Қазір таңда шекарадағы автомобиль бекеттерінде облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтер сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары тәулік бойы қызмет атқаруда. Бақылау жұмыстары бүгінден бастап Сырым, Тасқала, Озинки, Бөрлі, Орынбор бағытындағы автокөліктерге біздің мамандар жаңа круглосуточный режимде сонда жұмыс істейтін болады. Оған жаңа бұйрық берілді. Анкетирование жүргізіледі. А жалпы осыған дейін бұл переходтарда жаңағы шекара қызметінің солармен бірге байланыста болып, барлық келген азаматтарды біздер күні кеше тіркеп отырдық. Жалпы осы автобекеттерден осы күнге дейін 142 мың адам өтті. Оның жаңағы 97 мың адамы басқа елден келген азаматтар, а Қазақстанның азаматы 45 мың адам өткен болатын. Бұлардың бәрін біздер күнделікті бақылап отырық. Сонымен қатар бізде өздеріңіз білесіздер, мына әуежайдағы аэропортта санитарлық карантиндік пункт бар. Жаңағы Москвадан келетін үш рейс, жаңағы Германиядан келетін бір рейсті онда бізде провизор арқылы тексеріп отырмыз.